Қайырлы күн достар, біз кезекті видеомыз. Бұл видеомыз бүгінгі инверсионный стол дейді, крыжаға арналған. Соны обзор жасайтын боламыз. Бұл енді үй жағдайында жасалған, өте керемет. Кәдімгі заводскойдан ешқандай айырмашылығы жоқ. 90 мың теңге шығындамай, сіз үйде егер заттарыңыз болса, бір 20-30 мыңға сварка білетін болсаңыз, істеп алуға болады. Мына жақта көрсеңіздер, мінекеңіз. Барлық заводтан шыққандай болып істелінген. Мына жақтарында стектерінде көруге болады. Мына жаққа аяқты саласыз, қазір оны да көрсетіп өтетін боламыз. Мына жақта ұстайтыны барлық жағдай жасалған. Арада енді тақтаймен істелінген бұл жер. Тақтаймен істелінген. Осындай инверсионный столымыз бар. Бұл инверсионный столды біз грыжаға, әсіресе грыжаға арналған. Грыжаға арналған кезде аяқты ілініп, басы төмен қаратамыз. Соны бірінші кезде 5 минуттан аз-аздап бастаған дұрыс. Егер де көп істеп қоятын болсаңыз, көзіңізге және басыңызға зиян келеді. Көбінесе осы грыжаға операцияға жеткізбей, осы инверсионный столмен біраз пайдасын көруге болады. Осындай. Қазір мына досымыз көрсетеді. Қазір қалай істейтінін көрсетеді. Қазір бірінші аяқты саламыз, төменге қаратамыз. Міне. Самат бауырым көрсетеді. Мына жақта мына аяқты салдық. Үй жағдайында үйдің ішінде көрсетіп болады. Мына басты төмен қарай түсіреміз қазір. Міне басты төмен түсірді. Нарадан бізде төмен жақта шектеу бар. Соған дейін алып барсақ болады. Бірақ қазір нарадан сөйтіп жаймен де апарыңызға болады. Қолды ұстап тұрған жерлерін көрсеңіздер, міне қолды ұстап қайтадан тұрып кетуге өте жақсы арналған. Міне шыққан кезде көрдіңіздер ме, ұстайтынмен жаймен шыға бересіз. Осылай міне істейсіз. Денсаулықты күтейік. Әрине осы инверсионный столды пайдалансаңыздар крыжадан біраз нәрсе құтылуға болады. Жақсы, сау болыңыздар. Сіздермен болған Әдеке Лайф каналға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар.